Абылай хан, шын аты Әбілмәнсұр, 1711 жылы Түркістанда туылған. Оның әкесі көркем Уәли Сұлтан. Абылай қазақтан шыққан атақты хандардың бірі. Оның Уәли және Қасым деген екі баласы болған. Абылай ханның өсиеті. Абылай бұқар жыраумен өлер алдында қоштасып, іштегі арманын сыртқа шығарып, көңіліндегісін айтып қалайын дегендей асыға тіл қатты. Құдайдан жалғыз ғана тілегім бар еді бұқараға. Алар болсаң қан майданда жүргенімді ал деуші едім, деді ол, ақырын көзін ашып. Көрдің бе міне? 50 жыл оғдармай келіп, ақыр бір шаншудан ажал таппақпын. Өмірде бар тілегімді бергенде, Құдай бұл тілегімді неге бермеді екен? Хан тағына жету үшін мен ұзақ һәм бұралаң жол бастым Бұқараға. Бірақ сол хан тағы маған не үшін керек еді? Осы сұраққа көңіл күйім тағы бір қасірет шеккен күні жауап берейін деп едім, сол күн туған секілді. Адамға өлімнен артық қасірет бар ма екен? Хандық құру тек мансапқорлықтан туды ма? Жоқ Бұқараға. Қолыңда күшің болмаса, кімге айтқаныңды істете аласың? Ұлы хан тағына отырсам, қазақ елін өзімнің дегеніме жеткізсем деп ойлағам. Хан бар жерде қиянат болмауы мүмкін емес екен. Бірақ мен сол қиянатымды да, озбырлығымды да, халқымды уысымда ұстау үшін жұмсадым. Ел бірлігін күшпен сақтамақ болдым. Бұқар үндемей отырып қалды. Бір кезде барып, «Я, Абылай, сен қанды көз, қара бүркіт едің. Саған еліңді аққу құстай әдемі әніңмен басқармадың деу күнә болар. Олай басқаруды мына замана көтерместе еді» деп, Абылайдың ұзын арық саусақтарын сипап, бетіне қарады. Мына жалғаннан өтіп барасың. Артыңдағы ұл қызыңа айтар өсиетің бар ма? Абылай бұл сұрақты күткен секілді. Сәл ойланып жатты да Бұқарға көзінің қиығын аударды. Ол қыз дейсің бе? Менің кеңесіммен жүрер ұл қыз болар ма екен? Сөйтсе де екі айтарым бар. Бірі қазақ аз ел ғой. Азып тозып кетпес үшін қолдарынан келсе солардың бірлігін сақтасын. Бірлігі бар елді басқару жеңіл. Екінші айтарым, мен 50 жылдан астам соғыс жүргіздім. 70-ке келген жасымда мейлі айла құрайын, қолыма найз ұстап майданға шығайын. Әйтеуір шығыс жағымнан келген жауға, әсіресе Қытайға, қазақтың бір тұтам жерін берген жоқ. Ал батыстан келе жатқан орыс еліне, оның бекініс қала салуына қарсы шықпадым. Тіпті қара шекпендеріне егін жайда бердім. Осыны неге істедім? Ақ патшамен тіл тапқым келді. Рас кейде оның қиянаты аз болған жоқ. Бірақ бит көк бөлеп тоныңды отқа салма деген, сол ақ патшамен найз арқылы емес, сөз арқылы тіл табуға тырыссың. Бұлай ету өздеріне сүйеніш болады.